сәлеметсіңдер ме қымбатты бірінші сынып оқушылары сауат ашу сабағына қош келдіңдер сабағымыздың тақырыбы біздің кафеде буын бүгінгі сабақта сөздің буыннан тұратынын және сөздегі буын санын анықтайсыңдар ал енді балалар кішкене сергіп алайық мына өлең жолдарын менімен бірге қайталап құс қанат қаққандай қолдарымызбен қимыл жасап отырайық аққу болып ұшамыз көлге келіп қонамыз көлдің бетін құшамыз қайта самғап ұшамыз енді өткен сабағымызға шолу жасап алайық сөз неден құралады сөздегі буын саны қалай анықталады ақ уақыт жүрек сөздерін буынға бөліңдер олай болса жауаптарыңды тексере қойыңдар балалар мен сендерді дұрыс жауап берді деп ойлаймын сөз буыннан құралады сөзде қанша дауысты дыбыс болса сонша буын болады ақ уақыт жүрек жарайсыңдар балалар ал балалар экранға назар аудара қойыңдар суретте не бейнеленген кафе қалай Үстел, орындық ыдыс аяқтар дұрыс айтасыңдар балалар кафеге келген қонақтарды қандай сыпайы сөздермен қолданып қарсы алуға болады Құрс сәлеметсіз бе қош келдіңіз жоғары шығыңыз сау болыңыз ал сендер кафеге барып көрдіңдер ме жарайды балалар алдымызда тұрған суретте кафенің атауы жоқ сондықтан да кафенің атауын ойлап табыңдар кафенің атауын ойлап тапсақ біз оны жарнамалауымыз керек жасаған жарнаманы өз мұғалімдеріңе жіберулеріңе болады ал ендеше балалар мына сұрақтарға жауап беріп жіберейікші кафеге қандай қызметкерлерді алар едіңдер жарайсыңдар балалар аспашы таяшы еден тазалаушы күзетші ас мәзірі ерекше болу үшін ас мәзіріне қандай тамақтардың тізімін қосар едіңдер дұрыс бешбармақ қуырдақ манты Некей балалар сендердің кафелерің дайын болды атауы бар қызметкерлері бар ас мәзірі дайын сендерге сәттілік тілеймін енді балалар мына әңгімені тыңдай отырыңдар не дәмді құстар мен жануарлар бір бас қосқанда қандай тамақтың дәмді екенін талқылапты сонда тауық ең дәмді тамақ тары депті қыт қыттап тапқан екенсің дәмді тамақты кеміріп жейтін сүйекке не жетсін дейді ит абалап Бірінде білмейсің күтірлетіп жейтін сәбізден артық ештеңе жоқ дейді қоян екі құлағын етіп. жас шыбықтың қабығынан дәмді не болушы еді деп ешкі маңырапты шіркін қою сүтті айтсаңдаршы деп мысық тамсанады сөйтіп әрқайсысы өзі жақсы көретін тағамды мақтап келсе алмай тарасыпты балалар қалай ойлайсыңдар әңгіме не туралы дұрыс жануарлар туралы әңгіменің кейіпкерлерін атап беріңдерші <Құрға> жарайсыңдар балалар тауық ит қоян ешкі мысық әр кейіпкер қандай тағамды дәмді деді <Құрға> дұрыс балалар тауық тарыны ит қоян сәбізді ешкі жас шыбықтың қабығын мысық сүтті дәмді деді неліктен деп ойлайсыңдар Жарайсындар балалар өйткені бұлар олардың сүйікті тағамдары қәне балалар ненің дәмдекен екенін сендер айтып көріңдерші жарайсыңдар балалар ал енді балалар дәптермен жұмыс жасаймыз екінші жаттығу тауық тары мысық сүйек сөздерін оңға бөліп жаз буын санын анықтаңдар ал енді тексерейік Тауық, тары мысық ек әр сөзде екі буын бар келесі тапсырма үшінші жаттығу сөйлемдерді көшіріп жаз тары адам ағзасына пайдалы тарыдан түрлі тағамдар жасалады сөйлемдегі сөздердің буын санын анықта балалар жазып болсақ жауабын тексерейік тары тары екі буын адам А-дам екі буын ағзасына ах засы на төрт буын пайдалы пай -да лы үш буын тарыдан Та-ры-дан Р үш буын түрлі түрлі екі буын тағамдар та тағамдар үш буын жасалады жа са ла д төрт буын ал сендер тарыны жақсы көресіңдер ме тарыдан түрлі тағамдар жасалады тары дастарханға қойылатын тағамдардың бірі тарыдан қуырып жент жасайды ал жент өте дәмді тағам ал енді балалар төртінші жаттығуды орындайық буындардан мақал құрап оқыңдар суретке қарап мақалды құрастырамыз балалар енді жауабын тыңдап көрейік жарайсыңдар не ексең соны орасың мақалдың мағынасын қалай түсінетіндеріңді айтып көріңдерші жарайсыңдар балалар ал енді бүгінгі сабағымызды қортындылайық. ендеше балалар жұлдыздар бойынша сабақты қай дәрежеде түсінгендеріңді білдіріңдер егер білемін десеңдер жасыл түсті білдім десеңдер сары түсті білгім келеді десеңдер қызыл түсті жұлдыздарды мұғалімдеріңе жіберуді ұмытпаңдар осымен сабағымыз аяқталды келесі кездескенше сау болыңдар